Ama Afganistan koğan bir şey. Мен чувство бу, бир түрлү чувство келди сразу. Дин эт алат мага. Э база жок жан жагыма карайм. Инис күтүп алды 98 жылы. Машина минип алган. Кайка баратсың дедим. Үйгө барамыз деп айттыңыз ғой. Кеттик үйгө деп үйгө айтат. Үйүнө бардык, папасы, мамасы амандас, тамак ичип алды. Тамак ичип алгандан кийин кеш калган көрүп кайтасыңдар ма дейтин. Э жок көрмөйм дедим. Ашыкканда кал. Отурайык тыптыныч так. Эртеңге дайындалайык дедим. Точно ма деди. Көрөтүн жери жок негизинде. Э болду деп тамак ичип алды. Uyuktadık sol gün. Normal uyuktadım neyiz. Bırak tüsüme anam onu kırıl. Yertesinde kaşım şalvar giyip ağam. Baslayın diyordur birinci gün. 98 yıl bir aşikası geldi. Arike sizde bir cigit koruyun. Korgüsü gibi atır dedi. Oyumda tık yok. E bottu men oyladım. Men bir 5 gün kırışa bulan çağırmağın demiş. Men şey panyatiyam sonu öptür de. E bazı ucukka baramız o mağın bir birini istiyse. Ayıramız o. Jüreye berdi vaytatın cerdip. Birkin kinodağı da iyisinin alındağı iki zabor aşıktır bay. E karamağası restoran. Lekin сол үйге кіргізет мені. Ойымда түк жоқ, машинада тұрмын, файзандарға отыра беріңдер, мен қазір өзім кіріп шығамын деймін оны. Есікті ашамын да, прикин, жер үйдің есігін ашып қап сол жаққа қарап қалсам, прикин, көз алдыма құлағы гипс, басы гипс, бинт болып кеткен жеті бала бүйтіп қарап отыр ғой маған. Мамочки. Ебать, мен шошып кеттім. Мен шыны керек, мен өзім шошып кеттім сол. Түсіндім. Ебать болады қазір маған шын. Түсініп тұрмын. Екі кішкентай бала жүгіріп жүр, кино ғой қошын. И ана залының есігі анда есік қой, кәдімгі бұрынғы осындай ағаш есік қой, екі жақ ашық тұр да. Кәдімгі есік жоқ, кәдімгі 100 мыңдық есік жоқ, ашық тұр. Ішіне кірдім, ортада жүр ана бала. Мен ремонтын қарап жүрсің, бір адамсың. Мен ремонт үйде үй соғып отқан бол кезде ше. Сөйтіп ана бала жерде есікті жапты да, бастады ғой. Қош келдің бауырым, анау мынау қаншаға келіп жатқанымды деп айтып тұр. Қанша задатка алып қойғанымды айтып тұр. Анан айтты, бауырым қаншама тамада келген. А так бәрі ақша қалдырып кеткен әңгіменің ашығы 10% қалдырасың деді ғой. Күн сайын 10% деді. Ебать, не істерімді ойланып отырмын ғой, не айтарын білмей. Ана жерде мен нормально ақша ғой. Сол кездегі 500 мың ғой. Сөйтіп ойланып отырмын, не айтарын білмей. Бір жарты сағат әңгіме болды, сосын айттым, бауырым дедім, мен Тараздың жігітімін дедім. Бұндай әңгіме білдім. Еще мен біліп кеп тұрмын осы жаққа дедім. Осындай әңгіме болатынын да білдім, бауырым. Сен кеп тұрсың, мен білдім осындай бір жағдай болатынын. Мен қазір барайын да ресторан хозяинмен сөйлесейін, сол кісінің алдынан бір өтейін дедім. Өйткені ол айтқан бір тал шашын жерге түспейді деді. Мен дұрыс айтып тұрмын ғой енді. Сонымен шықтым, файзондарға түсіндірдім, олар шок артты. Төрт үшеуі отыр ғой. Ана өзінің туған баласы апарыпты ойласай. И барсам, ана менен ақша сұраған бала, ресторан хозяин менің құрдасым, жан досы бірген. Өзінің досы. И барып айтамын ғой. Эй, осындай жағдай болды, ақша сұрап жатыр десем, қазір папаға айтамын деді мына. Уж бірнеше осы папасы айтады екен. Сол папасына барып айттым, аға дедім, мен қазір қалай бастаймын дедім, настроение жоқ. Ана кісі ақша сұрап жатыр мына. Мен келген осындай ақша бәрін біліп тұр десем, бетіме қарап тұрып та, прикин, бермеймін деп айтпайды ғой. Арман, ойнай бер, жүргізе бер, мен өзім беремін сол ақшаны дейді ғой, прикин. Папасы, анда жоқ мына. Бермейміз мына. Уайымдама деген жоқ, өзіміз береміз деп. Сон тұрдым да, мен Пальвон барып сөйлесейін деп, өйткені ол бетте егер кассе бермесең, банкеттің ортасында кино ойнатамыз деді ғой ошым. Бағалар жібереміз, ана мынау үшін сен жүргізе алмайсың деді. Қаншама жұлдыздар келген мына дөңгелегін жарып кеткен, бүйтіп кеткен, сөйтіп кеткен сол. Бірақ қорқып тұрмын мен шына. Білдіртпейсің ғой бірақ ана жақта. Сонымен тұрдым да, мен айттым, аға дедім, мен онда қазір барып алдынан бір өтемін дедім ана жігіттің. Мына керек жоқ дедім, мен спокойно жүргізгім келеді, сонша жерден келіп тұрмын деп. Үйіне қайтадан бардым да, ана баланы шақырып алдым да, айттым, бауырым, осындай жағдай, осындай ақшаны беретін болды егесі. Осындай деді, түріме қарап тұрды, құрдас дейді ғой маған. Бауырым.